Сәлем, достар, қалдарың қалай, жағдайларың жақсы ма? Әйе, айтпақшы, біздің тәуелсіздікке арналған, ұйымдастырылған табиғатты аялайық челленджін жалғасып жатыр. Иә, әкеңмен, достарыңмен, ұстаздарыңмен бірге ұя жасап, бізге видео жолда. Құстарға бірге қамқорлық танытайық. Ал іске сәт баршаңа. Бүгін біздің сұраққа жауап беруге асығыңдар. Байланыс нөміріміз 79-77-71-79-77-72, Астана қаласының коды 8-71-72. Сендер хабарласқанша қызық дерек айтып берейін. Бүгін 8-желтоқсан әлемде суретшілер күні екен. Бұл күнді жалпы сурет салуға қабілетті бар-барша адам атап өтеді. Ол бір жағынан кәсіп болса, екінші жағынан хобби. Сурет салу ежелгі өнердің түрі. Алғашқы суреттер біздің заманымыздан бұрын тау тастарда үңгірлерде салынған екен. Салған туындылар көздің жауын алатын шынайы картиналар ерекше бағаланады. Достар, сендер сурет салаласындар ма? Әлемдегі әлемге, елімізге танымал кім деген суретшілерді білесіндер, бізге хабарласындар, айтып беріңдер. Осы орайда алғашқы болып хабарласқан досымызды дәл қазір эфирге қосайық. Алло, сәлем. Ассалаумалейкум, Асқар аға. Уағалейкум ассалам. Есімің кім, досым? Димаш. О, Димаш, Ақтөбе қаласынан бізге хабарласып тұр. Қалайсың? Жақсы. Көңіл күйің жақсы ма? Иә. Неге даусың жай шығып тұр? Ой, білмеймін. Тұтқаны сәл жақынырақ ұста, жарай ма? Иә, құлағымда тұр. Ал, жақсы, тамаша. Ал, Димаш, сурет салу білесің бе? Сурет сала аласың ба? Кейбірде страшный салып жіберемін, әйтпесе былай китайдың суретін ғана. Негізі сала аласың ғой? Иә. Ал, жақсы, өте тамаша. Ал, Димаш, ендеше, қандай суретшілерді танисың? Әбілхан Қастеевтен басқа ештеме білмеймін. Жақсы, жарайсың. Ал, ендеше, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге қалай дайынсың ба? Дайынмын. Ал, ендеше, Димаш, мұқияттыңда. Қазақтың тұңғыш кәсіби суретшісі кім? Ал, Димаш, жарайсың, жақсы. Ендеше, бірінші сұраққа еш қиналмай жауап бердің. Дәл қазір екінші сұрақты қоям, жауап берсең жеңімпаз атанасың. Жақсың ба? Дайынсың ба? Иә. Үстірт қорығы қай облыста орналасқан? Үстірт. Иә. 5 секунд уақытың бар. 1. Алматы. Өкінішке қарай сенің жауабың дұрыс емес. Мұқият жақсылап тұрып, ойланып, бізге қайттан хабарлас. Жақсы ма? Ал, достар, біз одан әрі жалғастырамыз. Дәл қазір бізде Балапан Ньюс айдары. Дәл қазір ортаға менің әріптесім Жанкерімді ортаға шақырайын. Жанкерім, сәлем, қалайсың? Сәлеметсіз бе? Дала өте суық, тоңып қалған жоқсың ба? Жоқ. Жарайсын, ендеше жылы киініп жүр, жақсы ма? Жақсы, рахмет. Сәлем, достар! Сендермен бірге Жанкерім. Бүгінгі балалар әлеміндегі жаңалықтарға назар салыңдар. Ұлттық музейде оқушыларға арналған кезекті зияткерлік сайыс өтті. Қызықты этнография деп аталатын жарыс тарихымыз бен салт-дәстүр негіздерін басты мақсатқа алды. Шара аясында асық ату, ләңгі, тоғыз құмалақ, ұлттық ойындарына қатысты сұрақтар қойылды. Сайысқа келген балалар білімдерін шыңдай отырып, музей жәдігерлерімен жақынырақ танысты. Ұлттық музейдегі балаларға арнап ұйымдастыратын шаралар бізді қашанда қуантады. Алдағы күндерде де көптеген игі жобалар боларына сенімдімін. Алматы қалалық хайуанаттар бағының тұрғыны Бурга туған күнін атап өтті. 6 жасқа толған ағайуға қызметкерлер көкөністерден ең әдемі торт бейнесін жасап құттықтады. Бурга бақтағы үлкен вольерде тұрады. Өзінің бассейні мен апаны бар. Ол ет, тауық еті, балық, жеміс, жидек жегенді жақсы көреді. Сүйікті мезгілі қыз.
Алматылык балакайлар, демалыс күндөрү міндетті түрде хайонаттар багына барыңдар. Айтпақшы, быйыл Алматы қалалық хайонаттар бағының ашылғанына 87 жыл болды. Осынша уақыт ішінде келушілерге жануарлар тіршілігін таныстырып, оларға қамқорлық жасап келеді. Біздің елімізде Алматы, Шымкент, Қарағанды ғана қалаларында хайонаттар бағы бар екен. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырайық. Қазақстан Республикасының Ұлттық Академиялық кітапханасында балақайларға арналған жаңа кітаптар таныстырылды. Балалар кітапханасы деп аталатын жобада 10 түрлі кітап, 10 мың данамен жарыққа шыққан. Мақсаты 3-10 жас аралығындағы балалардың сөйлеу қабілетін шыңдап, танымын кеңейту. Сондай-ақ көркем әдебиетке деген талғамын қалыптастыру болып есептеледі. Міне балалар, бүгінгі жаңалықтар реті осындай. Асқар аға, сөз кезегі өзіңізде. Бәрекелді, көп-көп рахмет, жанкерім. Сен жалпы өзің кітап оқисың ба? Иә. Қандай кітап оқығанды ұнатасың? Маған көбіне қиялға жайып, кітаптар қатты ұнайды. Жақсы, көп-көп рахмет, жанкерім. Жаңалықтарың өте қызық болды. Рахмет. Иә, достар, тәуелсіздік күнімізге орай бастаған челленджіміз әлі жалғасуда. Бізді қолдап, табиғатты аялау, үлес қосып жатқан балақайлар тек алғысымызды айтамыз. Біздің оралдық тұрақты көрерменіміз Дастанда бұл челленджді қолдады. Ендеше видеосын бірге көрейік. Сәлем достар, және Балапан телеарнасы. Мен Ерлан Дастан Беркінұлымын. Мен Орал қаласындағы номер 50-ші жалпы орта білім беретін мектептің 1-ші Б сыныбының оқушысымын. Балапан телеарнасының табиғатты аялайық челленджіне біз отбасымызбен қатыса отырып құстарға арналған жем салғыш жасадық. Нан қоқымын шашпандар, жерде жатса баспандар. Теріп алып қастерлеп, торғайларға тастандар. Асан, саған көп рахмет. Өткен жолы эфирде уәде беріп едің, нағыз азамат екенсің. Достар, сендер де жасаған ұяларыңды видеоға түсіріп бізге жолдаңдар. WhatsApp нөміріміз 8-747-460-61-37. Асыға күтеміз. Я, достар, Астана қаласында 9-шы желтоқсан күні тұңғыш рет балаларға арналған бала медиа деп аталатын концептуалды фестиваль өтеді. Оған еліміздің әр аймағынан өнерлі балақайлар келіп қатысады екен. Олардың алғашқылары бүгін біздің студиямызға қонаққа келіп отыр. Айзере Қайыржан, Мадина Нұрман, Кәусар, Мейірхан қызы. Қош келдіңдер қыздар. Сәлеметсіздер. Қалайсыңдар? Жақсы. Көңіл күйлерің жақсы ма? Жақсы. Ал студиямызға қош келдіңдер. Қай қаладан келіп отырсыңдар? Астана қаласы. Астана. Үшеуің де Астанадан келіп отырсыңдар, иә? Жақсы, тамаша. Енді осы фестивальге қандай аталым бойынша өнер көрсетесіңдер? Мен би көрсетемін. Қандай? Өзбек. Өзбек биімен. Жақсы, тамаша. Ал ендеше әр қайсына тоқталайық. Кәусар. Сен ғой, Кәусар, Мадина және Айзере. Дұрыс қой, иә? Ал ендеше осы фестиваль туралы қайдан білдіңдер? Маған өзімнің апайым Тәттігүл Өмірсерік қызы бір жарым ай бұрын бізге айтты. Осындай Баламедиа деген фестиваль болатын жайлы біз қатты қуандық. Жақсы. Қандай нөмір дайындап жатсың? Біз қызғалдақтар бие мен өнер көрсетеміз. Жақсы. Ал, Кәусар? Мен веселые кнопочки деген дайындалатымыз бейді. Жақсы. Ал, ендеше, Айзере? Абайдың 375 жылдығына орай, Алматы ағай, менің жетекшім,
би шығарды. Би шығарды. Сол биді сол фестивальде көрсетесің ғой, иә? Иә. Жақсы. Ал енді өздеріңе тоқталайық. Осы Астана қаласында оқисыңдар ғой, иә? Қай мектептерде оқисыңдар? 54-ші мектепке. 54-ші мектепке, аха. Сіз? Бино. Бино мектебінде. Қай мектепте? Ахмет Байтұрсынов олда. Жақсы. 19-ші мектепте. Қай? Тәкебе ауылында 19-ші мектепте. Жақсы, өте тамаша. Ал енді қыздар, біздің бағдарлама тікелей эфирде жүргеннен кейін бізге хабарласатын достарымыз болады. Дәл қазір оларды эфирге қосайық, содан кейін сұхбатты жалғастырамыз, жарай ма? Ал бізге хабарласқан достарымыз бар ма екен? Алло. Алло, сәлем досым. Сәлеметсіз бе? Ал есімің кім? Нұрай. Нұрай, қай өңірден хабарласып тұрсың? Тараз қаласы. Тараз қаласынан, жақсы, жарайсың. Ал енді шем, бүгін сурет салу күні екен, сурет салғанды ұнатасың ба? Иә. Аха, жақсы, тамаша. Ал енді ше, бүгінгі біздің эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ғой? Иә, дайынмын. Ал енді ше, Үстірт қорығы қай облыста орналасқан? Үстірт қорығы? Иә. Батыс жақта орналасқан. Иә, батыс жақта, дұрыс, бірақ нақты қай жерде екен? Ойлануға 5 секунд уақытың бар. 1. Бірге санайық. 2. 3. 4. 5. Ал ендеше, сен ойланып бізге тағы да хабарласып көр, жарай ма? Көп-көп рахмет хабарласқаның. Ал эфирімізді одан әрі жалғастырамыз, сұхбатымызды жалғастырайық. Қыздар, ендеше мектепте қандай пәнді ұнатасыңдар? Математика, информатика, музыка. Жақсы. Маған бәрік пәндер ұнайды, бірақ оның ішінде математика, қазақ тілі және көркем еңбек. Жақсы. Ағылшын пәні. Жақсы, тамаша. Ал ендеше, болашақта осы фестивальдің мақсаты қандай, білесіңдер ме? Сол туралы апайларың айтты ма? Жақсы, ал ендеше кім айтады? Аха, ал. Кәусәр, бізге айта ғой? Мен дәрігер болғым келеді. Ал жақсы, болашақта дәрігер болғым келеді ғой? Бірақ енді біз сендерден фестивальдің мақсаты туралы сұрап жатырмын. Ал, кім жауап береді? Фестивальдің мақсаты жайында кім біледі? Фестивальдің мақсаты балаларды қызықтырып, биге одан әрі үйрету. Мадина, сен жеке өзің білесің ба? Әлде топпен білейсіңдер? Топпен. Кім жеке білейді? Жақсы, Айзере, сіз жеке білейсің ғой? Жақсы, тамаша. Ал сендерге жалпы топпен білеген қызығырақ па? Әлде жеке білеген қызығырақ па? Жеке. Жеке? Топпен. Айзере? Топпен және жеке. Топпен және жеке. Ал енді топтарының атын айтсаңдар, Мадина? Қызғалдақ тобы. Қызғалдақ. Қалай? Веселые кнопочки. Жақсы, ал сіздікі? Ұлы дала би ансамблі. Ұлы дала би ансамблі. Жақсы, өте тамаша. Ал енді, жақсы, ендіше армандарына көшейік. Кәусәр, сен дәрігер олам дедің, е? Ал, Мадина? Мен Тәттігүл өмірсерік қызы сияқты әйгілі хореограф болғым келеді. Яғни осы өнеріңді одан әрі жалғастырғын келеді ғой, е? Жақсы. Ал, Азере? Хореограф болғым келеді. Шетелге барып, басқа шетелдікке бейінді көрсеттім. Енді осы бей үйірмесіне қатысып жүріп, өздерің бір дос тапқан шығарсыңдар, е? Иә. Ал енді одан бөлек, осы фестивальдан бөлек қандай жарыстарға қатыстыңдар? Бірінші Кәусәр сенен бастайық. Қандай жарыстарға қатыстың осы күнге дейін? Мен баяғыда Бурабайда біз ана бірінші сыныпта анандай пижама вечеринка деген білегеміз. Жақсы, тамаша. Ал, Мадина? Мәнерлі болқуға қатысқан. Мәнерлі болқуға. Ал, би бойынша басқа жарыстарға қатысқан жоқсыңдар ма? Қатыстық. Қай жақта? Шымкентте болғанды. Шымкент қаласында, е? Нешінші орын алдыңдар? Бірінші. Бірінші орын алдыңдар? Неге мақтану айтпайсың енді соны? Жақсы. Ал, Айзере? Осы бой болған бейінмен Алматы қаласында face-to-face 22 чемпионатында 20 қатысушы ішінен қола жүлде алдым.
Жақсы, өте тамаша. Енді алдағы болатын фестивальде сендерге сәттілік тілеймін. Жақсы өнер көрсетулеріңе мен тілекшімін. Ал ендіше студияға келген қонақтармен біз міндетті түрде ойын ойнаймыз. Жалпы сендермен ойын ойнаса қарсы емессіңдер ғой? Жоқ. Аха. Ендіше дәл қазір мінекей мынау қағаздардың біреуін әрқайсыларын таңдап алыңдар. Қолтырауын деген ойынды білесіңдер ғой? Иә. Ал сол әр қайсыларын бір-бір қағыздан алдыңдар. Жақсы. Енді әр қайсы өзінің сөзін іс қимылмен көрсетсін. Кімнен бастаймыз? Кәусар, сенен бастайық, ал ендеше Кәусар көрсете ғой. Ал біз табу керекпіз. Аха, бұл құлақ, құлағы бар яғни, иә? Сосын, не істейді ол? Секіре ме, ұйықтай ма? Аха, ұйықтайды. Қыздар, не болуы мүмкін? Аха, бұл жүгіре ме сонда? Не істейді? Қорбандай ма әлде? Қорбандаса бұл аю ғой. Жақсы, тамаша, ал Кәусардың сөзін таптық. Ендіше екінші кім көрсетеді? Екінші, Мадина, дайынсың ма? Аха, қыздар, бірге табайық, мұқият қарайық. Ал ендеше Мадина көрсетті ғой. Ал Мадина көрсет. Аха, бұл дүрбі ма? Әлде көзілдірік пе? Иә. Көзілдірік, иә, еш қиындығы жоқ. Ал ендеше Айзере. Бұл домалақ. Не болу мүмкін? Домалақ. Ұзын қой, а? Биік қой. Бұл біздің елордамыздың символы емес пе? Ал елорданың символы не? Елорданың? Иә, осы астанамыздың бәй? Бәйтерек. Бәйтерек, жақсы. Ал ендеше мен сөзімді жасырайын. Дайынсыңдар ғой, а? Қоян. Қоян, иә, еш қиындығы жоқ. Жарайсыңдар, қыздар. Ал ендеше бүгінгі бізге студияға келіп сұхбат бергендеріңе көп-көп рахмет. Енді студиямызға келген қонақтар міндетті түрде өзінің өнерін көрсетеді. Мадинадан бастайық. Мадина бізге өлең оқып береді. Отыра ғой, отырып оқи бер. Отырып оқи бер. Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің. Таш жүректі тілімнен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түнілсем де, қасиетті тілімнен түнілмедім. Бақтым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Тамаша, бәрекелді. Ал ендеше дәл қазір кезекті өнер көрсететін біздің студияда Айзере, иә? Ал ендеше Айзере бізге қандай өнер көрсетсін? Би. Би. Яғни осы фестивальге дайындаған бийін ғой, иә? Жақсы. Ал ендеше кел, ортаға шық. Бәрекелді. Ал біз қыздар үшеуміз осы биді тамашалап көрейік, иә? Ал достар, дәл қазір Балапан лайв сахнасында Айзере. Бойы болған сөзі жылы. Көрсем мен сонан бетті бастым қатты састым тура қаштым жалма жан асқыранса асқыранса бермегеннен кетерсең адам аулап сыпырасам байды жаулап жетерсең Oh,
Шапалақтағы, ә? Бейін адым, а? Жақсы, өте керемет, өте әсерлі болды. Ал ендеше келесі өнерін көрсететін ортада Кәусар кел, ортаға шыға ғой. Кәусар бізге енді дәл қазір өзбек биін билеп береді ғой. Солай ғой. Ал ендеше қабыл алыңыздар, достар. Өте тамаша биледің, Кәусар, саған көп-көп рахмет, қыздар. Алдағы фестивальде сендерге тек сәттілік тілейміз. Биік шыңдардан көріндер, гран-при бас жүлде ғана алдыңдар, жарай ма? Ал, көп-көп рахмет. Достар, бізге хабарласқан келесі біздің көрерменіміз бар екен, дәл қазір эфирге қосайық. Алло? Алло. Алло. Сәлем, досым. Сәлем. Аха, есімің кім? Дауысыңды қаттырақ шығарсаң. Көркем. Көркем. Қалайсың? Жақсы. Көңіл күйің жақсы ма? Иә. Ал, көркем, бүгін сурет салу күні екен. Саған сурет салған ұнай ма? Иә. Аха, қандай сурет салғанын ұнатасың? Пони. Көрке. Ау? Пони. Пони. Пони салғанды ұнатасың ба? Жақсы, өте тамаша. Ал, көркем, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Ал, ендеше, Үстірт қорығы қай облыста орналасқан? Көркем. Жарайсың, тамаша. Бірінші сұраққа еш қиналмай жауап бердің. Ал ендеше дәл қазір мен саған екінші сұрақ қоямын. Егер жауап берсен, бүгінгі эфиріміздің жеңімпаз атанасын, жақсы ма? Жақсы. Ал Шоқан Уәлихановтың әжесінің есімі кім? Ал ендеше көркем. Ойлануға 5 секунд уақытың бар. Бұл сұрақ енді қатты қиын емес деп ойлаймын. 1 2, 3, 4, 5. Ал, көркем, кім? Айғаным. Жақсы, жарайсың, көркем. Сені шын жүректен құттықтаймын. Сен бүгінгі эфиріміздің жеңімпаз атандың. Олай болса, сыйлығыңды біздің арнамыздан келіп алып кетсең болады. Ал, ендеше, бізге хабарласқан келесі біздің көрерменіміз бар екен. Дәл қазір эфирге қосайық. Алло? Ассалаумағалейкум, Асқар ағай. Уағалейкум ассалам. Есімің кім, досым? Аңсар. Кім? Аңсар.
Аңсар, жарайсың. Қай өңірден хабарласып тұрсың бізге, Аңсар? Алматы. Қайдан? Алматы облысы. Алматы облысынан ба, жарайсың. Ал, Аңсар, бүгін сурет салу күні. Сурет салғанды ұнатасың ба? Иә. Yeah. Қандай суреттерді салғанды ұнатасың? Не салғанды ұнатасың? Ау? Адамдардың. Мм, қандай суретшілерді танисың? Осы қазақстандық, әлемге әйгілі. Әбілхан Қастеев. Тамаша, қазақтың алғашқы кәсіби суретшісі ол. Донателло, Микеланджело деген суретшілерді танисың ба? Жоқ. Мм, енді болашақта міндетті түрде танисың деген ойдамын, үміттемін. Ал ендеше, Аңсар, бүгінгі эфиріміздің сұрақтарына жауап беруге дайынсың ба? Иә. Yeah. Ал мұқияттың да. Балапан арнасынан көрсетілетін Орта Азиялық туыс мемлекеттердің тарихы мен мәдениетін насихаттайтын мультхикая қалай аталады? Ал бұл сұраққа біраз уақыт болды, достарымыз жауап бере алмай жүр. Саяхат. Қалай? Ғажайып ұстама саяхат. Өкінішке қарай, Аңсар, сенің жауабын дұрыс емес. Ойланып, бізге тағы да хабарласып көр. Жарай ма? Иә. Yeah. Ал достар, бүгін жұма күні деген жақсы. Неге десеңіздер, сабақ аптасы бітеді. Бала бақшадан да демаламыз, солай ма? Ал сенбі мен жексенбі тіптен керемет. Ойнаймыз, билейміз, әндетеміз, сонымен қатар теледидар алдында отбасымен жиналып кино көреміз. Ендіше Асқар ағаларың сендерге тағы бір қызық мультфильм дайындап алып келді. Ана екеуіңде 16-дан асқанда берсін деген. Бұл сиқыршының заты ғой. Әкем сиқыршы ма? Бұл анимациялық фильмде ағалы інілі эльфтердің бастан кешетіндері көрсетіледі. Енмен барлы гномдар, кентаврлар, пырықтар мекендейтін әлемде өмір сүреді. Олардың сиқырға толы өмірлері тоқтап, кәдімгі қарапайым қалыпқа келген көздері болады. Ойда жоқта бауырлары әкесінен сыйлық алып, аңыздарға сиқырға сиқырды тауып алуға ниеттенеді. Сиқырлы тасты табудың жолында қаншама оқиғаларды бастан кешіреді. Сендер де бірге сапар шегіндер, қызық болады. Алға нағыз отбасылық фильм. Ата-анаңмен, бауырыммен бірге осы демалыстан міндетті түрде көріңдер, балақайларым. Достар, біздің челленджімізге қатысуды ұмытпаңдар. Құстарға ұя жасап, қамқорлық тантайық. Жасаған ұяларыңды видеоға түсіріп, бізге 8-747-460-6731 WhatsApp нөміріне жолдаңдар. Біз асыға қуана күтеміз. Ал бізге хабарласқан тағы да бір досымыз бар екен, эфирге қосайық. Алло? Алло? Сәлем, досым. Сәлем. Есімің кім? Алихан. Алихан, ендіше бүгінгі эфиріміздің сұрағына жауап беруге дайын болсаң, мұқият бізді тыңда. Балапан арнасынан көрсетілетін Орта Азиялық туыс мемлекеттердің тарихы мен мәдениетін насихаттайтын мультхикая қалай аталады? Ал, бірінші әріпі Т. Саған көмек болсын. Т әріпінен басталатын мультхикая. Жауабым бар ма? Маша бар. Ал? Бір, екі, үш, төрт, бес. Алиханның жауабы жоқ сияқты. Алихан, хабарласқанға көп-көп рахмет. Я, міне достар, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Сендермен қимай қоштасамын. Белсенді болып хабарласқандарына көп-көп рахмет. Келесі кездескенше сау болыңдар!